бағдарламаны бастайық. Ал бастау үшін ортаға кеше мәселесі аяқталмай қалған Жанғазы мен Аянан ортаға шақырайық, келіңіздер. Кеше аяқ асты сөз салудан басталған әңгімеміз аяқ асты аудиозаписпен аяқталған болатын. Бір SMS-мен переписка деп жатамыз. Қалай болып жатыр, не болып жатыр, шештіңіздер ма? Жағдайларыңыз қалай? Қалайсыздар? Жақсы, шүкір, өзің? Сенсіздер ма? Негізі фото видео бар еді. А, кешегі Қыдырыстан ба? Иә. А, демек кеше эфирде сәл бір-бірлеріңізді түсінбей, бөлек отырып, одан кейін қайтқаннан кейін сөйлесіп, барлығы жақсы болды, иә? Түсініп, қайтадан түсінбей отырмыз, бірақ бірінші кешегі кездесуді көріп алғанымыз дұрыс деп ойлаймын. Жарайды. Бейнематериал дайын ба бізде? Кеттік. Әдемі Қыдырыста әдемі әңгіме болды ма? Иә, әдемі әңгіме болды негізі. Эфирде кішкене түсініспей қалдық қой бір-бірімізді. Шыққан соң сөйлестік, түсіндірдім барлығын, қалай болғанын. Оны алдындағы жағдай туралы. Сосын Тимур мен Нұрболат апарып тастады бізді көлігімен. Ол көлікпен бара жатқанда да қызық жағдайлар көп болды. Ана неден шыға алмай, тоқтап, қиын болды. Кішкене тосын сый құлдырап кетейін деді басында. Потом барған соң барлығы оңалып, қызық болып кетті негізінде. Аянан сұраған дұрыс сияқты. Аяна қызық болды ма? Қалай болды жалпы? Сөйлесе алдыңыз ба? Шештіңіздер ма? Кешегі мәселен қалай шешілді? Эфирден шыққан соң екеуміз кішкене сөйлесіп алдық сыртта тұрып. Түсіндірді келіп. Одан кейін тамақтануға барып, ары қарай мен саған сюрпризім бар деп, мен соңына дейін білген жоқпын қайда баратқанымызды, бірақ басында қорықтым кішкене, потому что қорқынышты жерлерге жолдармен бардық та, бірақ енді мен үмітім ақталды ол жерде. Өте күшті вид болды. Бізде енді бүйтіп романтичный болып, бүйтіп бір-бірімізге қарап, ондай әңгіме айтқан жоқпыз, керісінше ойнап, күліп, билеп, бір-бірімізбен жарысып, биден солай. Қызық болды. Жоқ. Күшті, күшті болғаныңызға күмәніміз жоқ, қуанып тұрық, бірақ кешегі мәселе не болды? Кешегі мәселе бойынша мен енді соңына дейін білген жоқпын қазір. Басталар алдынан бір 10 минут қалғанда бірақ нелерін білдім. Точный-точный нәрселерді өзіме керек сұрақтарды қойып, сол сұрақтарға жауабымды алдым. Бірақ енді сол сұрақтардың жауабын мен Жанғаздан қазір сұрағым келеді. Себебі соңына дейін маған жауап берген жоқ. Альмира ханым, осы жерде айтып кетсем бола ма?
Саламатсыздар ма? Мен Аянаны түсінбей отырым да, кеше мына жерде қатысушылар айтты, кино ойнатып атсыңдар, сендерге рахат екен да, мына жерге кіріп переписка шығарасыңдар, ұрсасыңдар. Аяна, сен всегда недовольный болып, наразылы болып жүресің. Маған да кеше айттың, ұнамайды, білмеймін, не істеймін, қалай ойлайсыз, қашан біз таныстық барысында болған переписка ма деп. Қазір енді бастала салып шықтыңдар, бізде Альмира ханым сүйрет видео бар. И қазір сен главный бардың, іштің, жедің, қыдырдың. И қазір енді эфир кино болмағанда не мынау енді? Кеше эфирден кейін мына жерде отырып, я мен білмеймін дейсің, маған всегда айтасың. Жанғазы көңіл бөлмейді, білмеймін, қыздар жазады, звондайды деп. Бірретте де біз отқан кезде қыздар жазып, звондаған. Қазір енді сендердің кіне кино болмағанда түсінбеймін сендерді. Кеше со жерде, от түнде отырғанда тамақтануға бармас бұрын шешіп алып соны, одан кейін барып бармайсыңдар ма қыдыруға? Мен айтып тұрмын ғой, соңына дейін білген жоқпын. Қазір ғана білдім мен. Қазір ғана естідім бүкіл подкастты. Онда былай елестетейікші, кеше эфир аяқталды. Сіз ренжіген қалпы орныңызға барып жайғастыңыз. Одан кейін сыртқа шыққаннан кейін кішкене сөйлестік те, ас ішуге кеттік дедіңіздер. Сол сөйлесу барысында не әңгіме болды? Сол асқа дейін қалай тақырып жабылды? Демек, я маған Азат айтты, осылай-осылай қызыма жазып көрші, тексеріп берші деп, өтінді, одан кейін жаздым деп тақырып жабылды ғой. Жабылды. Я мен де белгісіз болып қалып кеттім. Негіз Жанғаздан сұрадым. Менмен таныстық үстінде болды ма? Менен бұрын болды ма? Оған дұрыстап жауап бере алған жоқ. Датасын маған айта алған жоқ. Досы жазған жазбаған тағы да маған түркі бүтіп бұлыңғыр рет. Кешкі асқа дейінгі болған әңгіме, я? Ол? Сол әңгіме, я. Одан кейін нүктесі қалай қойылды? Кешкі асқа барар кезде ойланасың ғой, мен барамын ба? Дұрыс па менің барғаным? Өйткені Жанғазы ол кешкі асты жеке кездесуді, сол бір дүниелерді жуып шаю үшін ұйымдастырып жатыр ма деген ой келмеді ма? Мен енді Жанғазыны таңдап отырғаннан кейін сөздеріне сенгім келді. Сендім. Сендім. Бардыңыз. Сендім. Ал не үшін Аяны кеше айттың сол жерде отырған кезде? Алдымен Азат хабарласың, Азат сөйлесің, барлық айтсың, сосын кешірем деп. Если ты изначально кешіресің, не үшін кино ойнатып отырдың сол жерде? Және байқан жоқсың ба? Қанша рет Жанғазы қателік жасаса, келіп қояды, то цветы подарит, то это. Просто жай ғана өз қателіктің жуып тастау үшін барлық істеп жатыр. Саған мүлдем сезім жоқ, көрініп тұр ғой. Иә, қатысушылар аяғына дейін тыңдайық, иә. Сонымен кешкі асқа барды. Одан кейін бүгін эфирге 10 минут қалған кезде Аяна нені білді? Не үшін қазір көңіл күйі жоқ, ара қатынас жалғаса ма жоқ па? Жарнамадан кейін бірге білеміз. Жарнамадан оралдық. Еңліктегі белгіні көріп алсақ кен. Еңліктің қолында белгі мейірімділік. Мейірімділік. Содан қалай болды Арғай? Аяна, әлде Жанғазын тыңдаймыз. Жоқ, барлығы айтып жатыр ғой, кешкісқа барасың, барасың деп. Біз шыққаннан кейін өзіміз сөйлестік, досым жаздырды деп, маған Жанғазы өзі келіп айтқаннан кейін мен сендім. Мен айттым ғой, сіздерге сендім, сенемін деп. Сол себепті бардым. Енді қазір ондай жағдай болады, мен білген жоқпын. Жанғазы? Жоқ, біз енді тамаққа барғанға ешкім кінәламайды, ода тұрған ештеңе жоқ. Әңгіме барысында, жоқ, тамаққа барғаннан кейін әңгіме болу керек сияқты ғой сол жерде. Сені бұл жерде толыққанды жауапты алсыншы деп тұр ғой қатысушылары. Жанғазы? Негізі шыққан соң Бауыржан мырза Аянаны бір сұрақ мазалады. Қай сұрақ мазалады? Қай уақытта жаздың деген. Таныстық кезінде ма, таныстықтан бұрын ба деп. Негізі мен ол қызға таныстық кезінде жаздым. Е, емес, бірақ маған жаздыртты солай. Досым Азат жазғызды маған. Иә, өтінді, иә, енді дос ретінде тексеріп солай жазшы деп айтты. Бірақ таныстық уақытында жазды. Мен олар сенше Аянаға мойындап айттым. Негізі кеше кішкене көңілін аулағым келді. Бұл тосыннан жасалынған тосын сый болды. Ешқандай ойлаған жоқпын, жасаймын бұндай деп. Жанғазы, мен осы жерде түсінбеймін. Қазір таныстық жүрген кезде басқа қызға жазасың, ал сен аяғына осындай аңқау болсаң, вечно саған жігіт измена жасайды. Действительно, бір рет кешірдің, екі рет кешірдің, қанша рет сен оның кешіресің? Жұп болған кезде я не представляю, что будет потом.
Содан айта кетейінші Альмира ханым, ренжімеңіздер. Мына жерде Дарина и қатысушылардың барлығы негізі дұрыс түсінбей қалып жатыр. Аяна негізі ең басынан бастап ашып айтуын керек еді да, сенше. Кеше қалай болған? Мен мысалы, сендер маған жазған уақытта эфирден шыққаннан кейін деп жаздыңдар. Мен бірақ 2 сағаттан кейін бардым сендерге. 2 сағаттың ішінде сендер осы теманы сөйлесіп, ашығын басын ашып алуларың керек еді деп ойлаймын. И сен жаңа айтып отсың, тосын сый ұнады бірдеңе депші. Саған тосын сый ұнаса, сен өзі осы сәттен жаңғазға бір өзі кешірім бергендей болуың керек та негізі. Сен осы кезде айтуың керек еді. Жаңғазға деген енді кешірім бердім деген сияқты болып па басын ашуың керек еді, айтпесе мына жерде қатысушылар түсінбей қалып жатыр. Жоқ, кешірім бергеннен кейін барлығы оңалғаннан кейін барған ғой кешкі асқа, Аяна, дұрыс қой, иә? Одан кейін бәрі жақсы болған, эфирге жақсы келген, түсінісіп, одан кейін эфирге 10 минут басталғанда Аяна нені білдің деген сұрақ қой. Мен айта кетсем, Айдыл Мейрахан, негізі кеше жабылды бұл тема Аяна екеуміз арамызда. Мен айттым, таңсықта дейін болды деп. Таңсыққа дейін болды, досым жазғызды, жаздым, жаз деп, тексеріп берші деп айтқан соң. Сол мақсатпен болды, басқа ештеңе емес деп, көңілін аулағым келді. И осы тосын сыйды жасадым. Бірақ іштей бір нәрсе жіберген жоқ Альмира хан. Өйткені Аяна қайтып айналып келді, менен сұрай береді да, бұл нәрсе қашан болды, қашан болды деп, оның бір күмәні бар екенін көрініп тұрды. И мен ішімнен бір нәрсе жіберген жоқ. И мен тұрдым да шындықты айттым жаңа Аянаға. Айта өтсем, Аяна кішкене жылап қалды. Жоқ, қандай шындықты? Таныстық кезінде жазғанымды. А, сол шындыққа. Оған дейін басқаша айттың, иә, демек. Иә. Сержан, айтып кетсем. Ассалаумағалейкум, бәке, қалдарыңыз қалай? Саламатсыз ба, Альмира ханым? Сәлем, Сержан. Енді мен, конечно, бауырым ренжейді. Ренжейтін жөні бар ғой енді. Жақсы көреді, ұнатып қалғаны көрініп тұр қыздың. Қашан болсын, қалай болсын, сенен ол әр уақытта сұрайды. Енді сәл ішінде андай күмәні болатын сияқты да, саған дегенше. Бірақ мен бір нәрсені түсінбей отырмын. Саған Азат сондай жақын жігіт па? Саған үмітті енді саған айтып жаз деп. Артынан кейін сені бір подставить ететіндей. Негізі осы нәрсе болғанға дейін жақын жігіт деп ойлағам. Жігіт ретінде емес, енді дос, жақын досым деп ойлаған болатынмын. Бірақ кеше істеп отқан нәрсесінен кейін жақын емес енді шынымды айтсам. Бірақ менен попросить еткен соң, досым болған соң мен ол нәрсені істеуге мәжбүр болдым. Енді жаңғазы қара, сен оны білдің, дұрыс па? Сен біліп жаздың ғой. Сен Аянамен таныстығың болып отыр ортада. Сен оны біле тұра жазып отырсың сол қыздарға, дұрыс па? Неге сен сол кезде тұрасың да, сен кім болса да, жақыным болса да мен жазбаймын, мен қазіргі таңда қызбен танысып отырмын деп айтуыңа болмайды ма еді? Мен ол нәрсе кедергі болады деп ойлаған жоқпын бұл нәрсеге, таныстыққа. Сен енді ортада танысып отырсың, осы бағдарламада бақтың іздеп отқаннан кейін басқа қыздармен сөйлесуге өзі болмайды ғой, өзің білесің ғой жаңғазы. Не себеп сен жазасың? Сол қайттан менде даже сол сұрақ саған. Жоқ, жарайды. Мысалы, Тимур, сен жақын досың Нұрболат, иә? Мысалы, сен өтінесің Нұрболат, аренаға жазып біліп берші деген сияқты. Енді жігіттер де бір болады ғой. Қыз мені ренжісіп қалғаннан кейін көңіл күйі қалай екен? Мен енді айрылысып кеткеннен кейін басқа жігітпен танысам екен деген сияқты бір ой болады да, одан кейін енді жаңғазы сұрағыңа ғой. Енді жарайды, енді досым ғой деген сияқты. Иә, Мирхан, мен түсініп отырмын, бірақ басқа дос таппай ма? Мен білемін, Нұрболаттың қазіргі таңда бір қыз жоқ қой. Сол себепті мен Нұрболатқа өтініш жасай аламын. Нұрболатпен бір қыз сөйлесіп тұрсам, мен өйтіп осы ұсыныс. Иә, дұрыс айтасың, Тимур. Сөзің жаны бар. Жазды, жазғаннан кейін ол нәрсе өтіп кетті ғой. Бірақ сен деген кеше сразу айту керек еді. Аянаны алдап, оны бүгін до эфира ғана біліп, Аяна мысалы сөйтіп отыр да. Неге сен оны алдайсың? Сен қазір таныстықта жүріп, бір екі апта ғана болған кездің өзінде сен осылай істеп отырсың, жұп болмай тұрып. Ертең үйленгеннен кейін қандай өтіріктер болады деген әңгіме ғой. Барлығы сенімнен басталу үшін басынан өтірік айтпай, мелочь қой демей, мелочь болса да өтіріктен басталмау керек еді деп ойлаймын. Иә, енді нақтылап алайық, иә, қыздар, жігіттер, жаңғазы Азат өтінді, енді дос болғаннан кейін жаңғазы, досым, менің қызыма жазып көрші, мүмкін кездесіп қалармыз, одан кейін жаныңа мен келем, содан кейін бірге кездесеміз дегенде, иә? Тура солай өтінді менен. Жазып көрші деді. Бірақ бұл дүниеге Аяна сенді ма, сенбеді ма, қайдан, бірақ біз сенбей қалдық. Неге? Өйткені Азаттың
өзінен сұрасақ бола ма осының барлығын азат келем. Hoş geldiniz Azat Mirza. Assalamu alaikum barşanıza. Jaqsı, şükür aman. Ya keşirim sorayımız keşeden beri qaray sizin qulağınızda biraz qızqız qaynatıp jatqan jayımız var. Siz turalı ängime aytıp endi Azat Azat dep jatırmız. Keremet esim, biraq keremet dünye emes bolıp jatır. Endi özüñiz basana aşıp aytsañız, Janqazı men dostsız qoy, aralasasız. Ya Janqazı men aralasam, dostpın. Birinci ayta keterim. Ötürk aytıp otır, bulay aytqan kezde men keşe bu жерде Жанғазыны төмен түсіргім келмейді. Өйткені ары қарай да араласқым келеді, бірақ айта кетерім, ол нәрсені мен жіберген жоқпын негізі. То не нәрсені сіз жібермедіңіз? Ол нәрсені мен жіберген жоқпын, білмей тұрып солай айтудың қажеті жоқ. Жоқ, анау жазбаларды сіз жіберген жоқсыз. Мен жіберген жоқпын, бірақ менің атымнан жіберген. Менің атымнан. Оны қазір бәрін айтып беремін. Аха, жарайды. Жаздырғансыз ба? Өтініш жазып. Жоқ. Жоқ, осы жерде жіберу туралы шешіп алсақ, Альмира ханым. Негізі жазба шықты дұрыс па экранға? Барлығы көрді. Сосын Ерасыл мен Алан сөйледі өзіңіз білетіндей. Біз Азатпен кездестік деп айтты, сенімен кездестік деді. Сол кезде сен көрсеткенсің Ерасыл мен Аланға. Мен осы нәрсені жібергім келеді, менде Жанғазыға деген неприязнь бар деп. Сенде қандай неприязнь болсын да маған деген? И Ерасыл мен Алан өтірік айтып отыр ма сонда? Жоқ, өтірік айтқан жоқ. Ол былай болды. Ол сообщение қай кезде жіберілді? Қосаяқтың аккаунтына, WhatsApp-қа сенбі күні түнгі 4-терде, 3-терде мен жұмыста болған кезде, өзім де сол жақта жұмыс істеймін. Кезінде хоббиім деп айтып едім ғой, сол жақта жұмыс істеймін. Ол күні, сенбі күні 12-де жазғам, түскі 12-де мен Жанғазыға айтқам, сен жазып жүр екенсің ғой. Ол менің бұрынғы ара қатынастағы қызым, экс қызым деген. Бірақ қазір жақсы араласамыз да, құрбы ретінде. Сосын ол сөз жақсы түсіндім деді. Бірақ тура сол күні түнгі 3-терде 2 шамасында бұл жазды қайттым. Маған көрсетті, мен жұмыс істеп жатқан кезде кеп, "Мен сен қосаяқтағы сен досың жазып отыр ғой" деді. Мен қара қалдым да шок болдым өзім. Ол неприязнь деп саналмайды негізі Жанғаза. И эфир жайлы сен прямойға қоспады деп мен өліп қалмаймын ғой сен. Неприязнь күткен жоқпын негізінде. Маған солай жеткізіп отыр. Енді Ерасыл мен Аланның несін айтайын. Аланның туған күні қай күні болды? 13-ші. 12-сі күні біз Аланмен Ерасылмен көрістік, дұрыс па? Мен бұларға көрсеттім. Енді ойлап қарасақ, сенбі күні қай күні болды? Қазір есептейік. 9-ы ма, 10-ы ма сол кезі болды. Сенбі. Примерно. 9-ы. Мен есі Ерасылдарға 13 айтсам, ол маған дейін жіберіп қойған нәрсе ғой. Мен жоқ, сен жамандап отырған жоқ Ерасыл, микрофонды алсаң. Егер де мен сіздерге барып айтқан болсам дейді, бұл жазбалар алдын ала келмейтін еді, иә? Маған дейін кетіп қалған уже. Мен Ерасылдан кейін сұрадым, не істесем болады, осылай да осылай маған сөз беріп еді, жазбаймын деп. Сосын осылай маған не істеп жатыр деп сұраған, кейін сұраған болатын. Азат, не үшін маған өзіме жазбадың сен? Мен саған ескерткен жоқпын ба сонда? Жоқ. Сол сенбі күні жазбай ақ қойшы деп сұраған. Одан кейін не үшін жазбадың сен маған? Мен кеше эфир қарап жатқан кезде, кеше эфир қарап аттым. Сол кезде мен атым естілген кезде маған бәрі жіберді. Мен қарап отырмын, мен сен турасында айтасың. Енді мен не істеуім керек? Айтшы, маған Ерасыл мен Алан келеді, маған жіберейік, неприязнь бар деп алып келді. Мен сені жіберді деп ойладым, болды. Досым, мен айтып кетейін. Жоқ. Жақсы жігіттер, бір минут, иә. Жібергенге дейін мәселені анықтап алайық. Мәселе бұл жерде емес қой. Мәселе сенің айтқан әңгімеңде Жанғазы. Маған Азат өтінді, дос ретінде енді жігіт болғаннан кейін түсінесіздер деп ойлаймын деп айттың. Одан кейін Аяна амалсыз сенді, және біз де сендік. Бірақ кеше эфирден кейін Азат бізге хабарласып, жоқ, мен ешқандай да өтініш жасаған жоқпын, мен енді жасасам жасадым деп айтатын едім деген сияқты айтты, иә Азат? Одан кейін онда келіп өзіңіз айтыңыз, өйткені біз бір екі ортада бір араға от салғандай болып қаламыз ғой, сол үшін де Азаттың өзін шақырғанымыз бар. Жанғазы, енді әңгімеге соған тоқталайық. Мойындаймыз ба, әлде тағы да сол қалпы тағы бірдеңе шығарамыз ба? Уақыт берейік па сізге? Былай қарасаңыздар, доссыздар ғой енді. Бір дүние үшін қырылып қалғандарыңызды қаламаймын.
арага бир от салып, жанагы бир жазбага бола. Сол себепти тек шындык менен өмүр сүрөйт да, ыңгай келсе. Онда айта кетейин Альмира ханым, мен не үчүн кеше азаттык каралаганымды биринчиден. Маган ой салды жигиттер, саган деген неприязнь бар, акеп тур, жиберейин ба деп. Жок, бул аңгыме, ул аңгыме сиз айтканга дейин болгон жок кой. Siz айттыңыз, одан кейін барып айтылды ғой азат туралы әңгіме. Мен сол кезде ойладым. Негізі біздің арамызда оның алдында бір кикілжің болып қалған. Бауыржамызда айта салайыншы, бұл жерде Жанғазы қай өтірігін айтарын біле, өз өтірігіне өзі шатасып отыр қазір. Сен негізі бірінші қателігін кеше келіп, "Я, менің қателігім жай ғана жазған едім, осылай болды" деп ортаға азатта тықпай, өзің шындығыңды айтуың керек еді. Қара, енді мен білмеймін енді бұл сценарийді қақтан шығарды, индиске кинодан көріп алдың ба, білмеймін. Бірақ мен сіздерге баста айтқам, шынайы болыңдар, қандайсыңдар сондай болыңдар деп. Бұл жұптық ара қатынас мен доканса барады деп ойламаймын. Және де сенің осы ара қатынасың өтіріктен басталып тұрғаннан кейін, бұл білмеймін қандай ара қатынас болатынын. Мен уже сендерге мүлдем сенбеймін. Я, сөзің аузыңда Жанғазы, бізде жарнама, жарнамадан кейін шындық қай жақта, және Жанғазының азатқа байланысты не айтары бар, ара қатынас жағылғаса ма, жоқ па, жарнамадан кейін бірге білейік. Жарнамадан оралды қымбатты көрермендер, белгіні жазып алсаңыздар, Тимурдың қолында белгі бар, ол белгі болашаққа сенім деген белгі, жазып алыңыздар, болашаққа сенім. Енді қымбат көрермен, қазір арнамызға бізбен бірге қосылған көрермендер болса, жағдай түсіндіре кетейік. Кеше Жанғазының басқа бір қызға жазған SMS-тері болды, хабарламалары болды, сол кезде Жанғазының сөзі бар еді, ең алдымен Азат деген жігіт жаздыртты, өтініш жасады, тексеру мақсатында бұрынғы қызыма деді. Сосын уақыт келе-келе жазбанды Азат жіберген болып шықты, бірақ Азат айтқан да жоқпын, жіберген де жоқпын деседі. Енді әрмен қарай бағдарламаны жалғастырайық. Азат, мен өзім сұрағымды қойыншы. Қой. Мына жақта Азаттың кебутқа ана дұрыс болды негізі. Басын ашып мен айтқызған жоқпын деді. Енді менде просто сұрақ Жанғазға. Егер Азат жаздырмаса, значит, өзіңіз жазып отырсыз ғой. Дұрыс па? Мен жаңа айта алмай қалдым да жаңаш. Айгөлекке айта кетейінші. Айгөлек, тағы да мен жаққа кино туралы әңгіме айтатын болсаң ренжіме. Бұл жер саған кино емес, тағы да қайталайым. Бұл жер махаббат алаңы. Кино көргің келе ма, кешке киноға бар да көре бер, хорошо? Жанғазы, индийский кино көресің ба, китайский кино көресің ба, өзің білесің. Айгөлек ханым, бұл жердегі ситуациядан байланысты қылып саған кино болып жатыр, неғып деп жатыр. Түсіндің бе? Сол үшін қазір өтірік айтқаныңды айттың ғой, енді сен мен досымсың, дос аштып айтады, дұшпан күлдіртіп айтады деп отыр ғой. Сол себепті досым, осы жерде тұрып айтуың керек, осындай-осындай мен өтірік айтып қойғаным бар, аянадан кешірім сұрады болды. Жоқ, Альмира ханым айтып кетсем бола ма? Иә, жалпы мен де Айгөлектің сөзімен қосыламын, бұл нәрсеге сенбеймін деп айтқан болатынмын. Шынымен де сенбеймін, мен бұлардың сценарийларын оқып қойдым Альмира ханым. Примерно аянада вообще реакция жоқ та. Вообще реакция жоқ. Қазір алат аянаға бәрібір ол. Сырчақта кешіріп жүре береді Альмира ханым. Бұл Азат келді не, не келді не, бұлар өздерінің ойындарын жалғастыра береді мен. Бауыржан мырза, мынандай ой келіп тұр да, сол кезде Жанғазы жазған, қасыңа дос қызыңды алып шық деп. Сонда бұл жанында не жобада отырған досы, либо сырттағы досы, екі досымен бірге шақырған ғой бұл. Сол кезде сен қандай ой, қандай досыңмен бірге кездесуге шақырмақшы болдың? Айтасам болама? Айта кетсем. Сонда Ерасыл Алан, сендер кеше маған өтірік айттыңдар ма? Не нәрсені? Кеше не деп айттыңдар сендер маған? Насчет чего? Насчет жазған туралы. Жоқ, жазған туралы. Біздің бұл жерде не күнәміз бар? Жоқ, сендер отқа май құйып отырсыңдар ғой, саған не приязнь бар деп көрсетті, Азат жіберді деп айттыңдар ғой. Айтқан Азат сөйтіп айтты ғой бізге, дұрыс. Мойындап отыр ғой. Мен сол себептен кеше Азатты мына жерде қостым темаға. Енді Жанғазы, мәселе кімнің жібергенінде емес, сенің жазғаныңда бұл жерде. Айта салайыншы бір ауыз сөз. Айта салшы. Альмира ханым, сіздің сөзіңізді бөліп жібердім ба? Жоқ, жоқ, жоқ. А, кешіріңіз. Енді бұл жерде мынандай ой болып тұр да, енді сәлен сүрініп қалды енді бала, шыны керек ше. Енді қателесіп қапты, енді сәл көрініп тұр деп Жанғазы кішкене не жауап берерін білмей былай қашқақтап. Енді қосылайық жобасы сәл енді популярны ғой енді.
elimizde en popülerli bağdarmaların biri sonday bir katlı vnimanya kep kaldı, jazıp kaldı endi. Katiles kaptı, bärin talpa oy aytır, sen ondaysın, sen mondaysın dep. O şerde şıqaysın angel emessindir. Barlıqtarının bastarında katelik boladı. Siz jangazının bırak kateligi bar da, sal endi jaŋa aytqanday, endi jazıp koydum endi, renjimendir, endi odan keyin qaytalamayım desen, ädemirek bolat da. Jäne de Azat sağan aytarım da, negizinde ekeuine birdey aytarımşa, sal bağırlık, dostuq degennin qadır kasiyetin ketirip otsındar negizindeşi. Dost degen, dost degen, eşqaşan bağırın dostun satpaydı. Менин досумнун кандай минусу болсо да, ал не прав болуп турса да, бирок мен аны всячески элдин алдында актап чыгууга тырысамын. Үткөн ал баурлук. Саган каз карап, мисалга да, сен каз кеп отурсун да, доказывать этип отсун, мен жазгам жок, мен бүткөм жокмун депчи. Сенин сырттагы көрүп аткан досторуң уже сени саган сал сомнение устайтын болот, түшүнөсүңбү? Үтүп мен ниже плинтуса түшүрдүн кажет жок. Эмне? Ниже плинтуса түшүрдүн кажет жок. Жо, баурум, мен сени ниже плинтуса түшүрүп аткам, мен акылымда баган өтүрүк жала жапты. Соны айтып отурмун мен саган. Экеуңе бир мен саган гана айтып откам жокмун. Мен экеуңе да айтып отурмун. Жок, тура турушта сержант сонда. Сонда Азат жок болуп биз сонун сыртынан айта берүүбүз керек па? Кайта келип бушундугун айткан дурус эмес па? Жана де сен бир сөзүндө айтып калдың го, досум ким не прав болсо да мен жаңагыдай коргап чыгам деп атсын. Сонда акты ак, актын караны кара деп айтпайсың ба сен? Энди баурга келгенде кешиндер сендер. Баурга келгенде эмес, негизи шынайы болуп, баурга деген сөз маган катты негизинде. Ак караны ашып берген. Сержант жезде сиз ренжимеңиз маган, бирок сиздин. Сержант жезде? Енді Жюлия әпкем сияқты ғой, сосын жезе деп айтамын да. Сіз маған ренжімеңіз, бірақ деген сыртта ал жазып қойыпты, ал не болыпты деген әңгімеңізге мен келіспеймін. Жазып қойса, егер я поняла бы, егер оның танысып жүрген қызы болмаса мен түсінетін едім. Бірақ оның мында танысып отырған өзі сүйем, кием, ойбай жақсы көрем, сезімім бар деп кезінде кастинг кезінен бастап мен сезіміңді өзің көріп жүрдік қой. Бірақ сен мына жақта қызың бар бола тұра, таныстықта жүре тұра, жазып қойыппын ал деген болмайды. Сенин силастыгың кичине болса да Аянага деген силастык болу керек. Сен маган акыл айтпас бурун студия сыртында ер азаматтарга деген силастыгың жөндөп ал карашы. Кеше Касым хан менен болгон жагдай кезде не айткан сөздөрүндө мен эстидим го, аузуна келгенде айтып баражатсың го. Мен акыл айтам ба, айтпайм ба, ал сенин шаруаң. Жангазы. Айгөрек э, бир ауыз сөз. Жангазы энди мына жерде баары саган полибом наи жасайды. Бирок дәл кыздарга кеп, Айгөлекке болсун, Мадинага болсун, саусагыңды шош айтып, как будто бир прав сыяктуу бир сөйлөмөй кой. Сал қателигин түшүнсөң адемирек болот да. Жана Мадина энди жаңа айтып атсың го, кел, мен саган айтып аткам жок, меники 100% дурус деп. Мен сал өзүмдүн оюмду гана айттым, болду. Сержант, демек Азаттын келгени сенин оюңча кате. Мен өз Азаттарды сал билесиң го ары карай. Ошо жерде Жангазыныкы дұрыс емес. Кешірім сұрағанның орнына сен өзің басқа теманы ауыстырғың кеп, Мадинамен ренжісіп отырғаннен, ан Мадинаны талқылап жатқан жоқпыз ғой. Дәл қазір сені айтып жатырмыз. Азат келмесе де белгілі болды. Сен сонда екінші құрбысында жаңағы Айгөлек айтпақшы, екінші құрбысында шақырып тексермекші болдың ба сонда? Мен негізі құрбы тексеретін әдетім жоқ, Айжан. И потом маған бүйтіп наяз жасаудың керегі жоқ, өздерің періште сияқты біріншіден. Сен ортаға шыққан кезде біреудің пікірін тыңдай біл. Қателігін сенен кетті ғой, кетті, айтып тұрмыз. Ал сен сразу агрессияға беріп тұрсың. Не үшін жай ғана аяғына бұрылып кешірім сұрамайсың? Маған атылдың, анаған атылдың кеше. Дұрыстап сөйлесе енді. Дарина, сен өзің жағдайың не болды айтпақшы баяғы? Қандай жағдай? Қандай жағдай? Қазір орта кім отыр? Сен отырсың, Аянымен бірге отырсың. Біз емес, мен шыққан кезде айтасың, уайымдама. Сол уақыт әлі келеді. Бауыржан мырза, бұл жерде қазір Жанғазының тірлігі өте ұят. Кім сөйлейді соған атака, кім сөйлейді соған атака. Давай осы жерде барлығын шынайы ретінде шешіп алайық. Сен жаздың ба, жаздым деп айтса, сен басыңды кесіп алмайды. Бір басқа саған бір жаза қолданайын деп отқан жоқ қой. Наоборот, сенің тірлігіңнен кейін мына жақта басқа қатысушылар ойлайды. А, бір рет кешірді ғой, болды, одан кейін де біз де сөйлесе берсек болады деген арам ой сен саласың. Сондықтан қазір ашық анық-қандығын барлығын біліп алайық. Және де білмеймін енді бұл жерде қазір саған бір шара қолдана ма, басқа қыла ма, бірақ сен өзіңнің қателігіңді қате екенін айтып жеткізгенің дұрыс. Жарайды, айта кетейін. Ол сенбі күні болды. Осы сенбі? Жоқ. Өткен сенбі. Алдыңғы сенбі. Алдыңғы. Иә. Тоғызына. Осы сенбі болды. Бір апта бұрын. Немесе екі апта бұрын. Екі апта болды. Екі апта болды ма? Азат жақсы біледі ғой. Екі апта болды ма? Иә. Бір апта болды ма? 10 күнге көнікші болды. 10 күн болды, иә. Эфирден чықтық. Нұрболат бар,
Тимур бар. Тағы бір алан болды ғой деймін, походу. Есімде жоқ. Алаңдар өз байқалмай жүреді. Неге тамақтануға барғанбыз? Сол жерде отырып, я мойындаймын. Мен ол қызға жаздым. Мен айтып кетейінші, Альмира ханым, кешірім сұраймын. Сен тез қайтып кеттің бе? Жоқ, мен айт шыныңды. Мен білмеймін да ғой ол қызға жазғанын. Айтсаңдаршы. Негізі, бәріміз болдық, тамақтануға бардық. Бірақ негізі шыны керек, мен білген жоқпын. Кеше ақпарат шыққан кезде ғана біліп отырмын да. Жоқ, мен Азаттың өзінен сұрап көрейік, Азатты қарсылайық деген кездегі Жанғаздың емес Нұрболаттың түріне шок болдым ғой. Бір Жанғаз емес ұсталып отқан Нұрболат сияқты күйіп пісіп, жоқ деп жаңағыдай. Енді не болады деген қатты уайымдап кетті. Жоқ, мен жоқ тыңдасай. Мен негізі Жанғазды енді Жанғаз менде досым ғой. Бірақ енді Азат пен дос екенін біле тұра Азат келген кезде менде де андай реакция болды да, не үшін келіп отыр деген сияқты. Мен де қарсымын негізі Азаттың келіп отырғанына. Сенікі дұрыс емес деп ойлаймын, мына жерде енді доссың ғой сен енді. Қара. Жарайды. Еркек ретінде дұрыс емес деп ойлаймын сен. Енді қара, өз айтып отыр ғой. Мен өзім жаздым деп. Кеше не айтты? Мен не үшін келмеске, маған қанша елдің көзінше, мен ата-анам да қарайды бұл бағдарламаны. Маған міне қара, Сержан братан айтып отыр ғой қазір. Айтып отыр ғой, то что бұндай дос керек емес деген сияқты. Келіп оны түсіріп атсын деген сияқты. Вот неге келдім мен? Өйткені олай болған жоқ ол ситуация. Мен бұған да кеше жаздым, эфирді көріп отырдым да резко жаздым. Неге үйтіп айтасың? Сонда сіздердің ойларыңыз шығар, Нұрболат, Сержан. Жанғазы Азатты сыртынан айтып, сыртынан сөйлеп түсіре беруге болады. Бірақ Азат келіп өз шындығымен айтып, Жанғазын түсіруге болмайды, иә? Жоқ, Альмира ханым. Бұл жерде мен айта кетейінші, Альмира ханым, кешіріңіздер. Бағана да сұрақ кеткен болатынмын, қаншалықты жақын бауырсыңдар деп. Жолдан қосылған енді көрініп тұр ғой, иә, сіздер. Бала кезден бірге айта кетсем, негізі бұл жігіттердің кінәсі жоқ. Олар менен сұрады негізінде, Азат жобаға келейін деп отыр ма деп. Кеше мен Азатпен сөйлескен кезде, мен ешқандай жобаға келмеймін деп айтқан болатын маған. Маған сенен кейін жазған. Мен не үшін дедім, келмеймін деген жоқпын. Сен ертең эфирге келесің ба дедім. Мен айттым, мен білмеймін дедім. А, білмеймін дедің ба сен? Иә, мен де бір. А, жарайды. Тақсынадың ба сен? Мойындамай. Бүгін Асат келе ма, келмей ма деп тақсынадың ғой, иә? Мойындамай қойып. Сосын келіп қалды, иә? Жақсы, Жанғаз, енді сен ештеңе бір бүлдірген жоқсың біз үшін. Бірақ Аяна үшін менің ойымша өте қате дүние жасадың. Алдыңғы сенбіде болды деп айтып жатыр ғой. Алдыңғы сенбіде қандай жағдай болды? Мен бұған бленчик жасап алып келдім, кешірім сұрап. Маған ренжіп, якобы қызғаны баланнан, ішінде сезімі бар екен, сезімі бола тұра эфирден шығып қызға жазады екен. Мен вообще білмеймін қалай реакция білдіретінімді бұл жағдайға. Мені ренжітті. Мен мысалы ол күні мүмкін ұйықтамаған шығармын түнімен уайымдап. Енді менен түсіндіруді сұрап отыр ғой Аяна. Мен Аяна, бұл нәрсені түсіндіре алмаймын саған. Жазым келді, жаздым, қате менен. Жоқ, енді менде сұрақ, менде мысалы таныстықта жүрмін сізбен. Менде сізбен ұрысып қалдында и бір жігітке жазам, жүр шығып қайтайықшы. Менде де ешқандай объяснение жоқ, сіз не істейсіз мен орнында болсаңыз? Мен айта кетсем, мама. Мәссаған Жанғазы. Сізді біз танымай отырмыз, 2 күн болды. Кешеден бері шынайылық, шынайылық, мен саған шынайымын, мен шынайылықты қалаймын деп қақсап атқан сіз ғой? Жоқ, Аяна, менің саған деген сезімдерім шынайы. Сен бүгін шынайы болмай қалды ма? Таныстығымыз енді басталып жатты ғой ол кезде. Енді басталып жатыр, сіз қызға жазып бастап жатсыз, ары қарай не болады? Мен кешеден бері сізге сенем, сенем. Даже мына жақта барлық сізді қаралап атса да, жоқ, мен Жанғазға сенем деп отырым. До конца сенем деп отырдым. Қатын. Істеймін мен енді. Қазір сенбеймін де. Мен айта кетсем бола ма? Не дейсің басқа? Аяна, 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 тоқтай тұршы кім? Аляме қан, мен айтайыншы. Аяна айтып не отыр? Аяна, неге өз өзіңді мына жақта төмен түсіртіп отырсың? Алда тұрып орныңа отырсайшы, сен келіп тұр. Сен алдына ақталып жатсың, блинчикке келіп жатырмын. Ол сен блинчигіңе вообще қараған да жоқ, мән берген жоқ. Бұның бар ғой өтірік шынайылығы мен басында мөлдіреп келген. Рахмет, Ләззат ханым, отқамай құймай тұра тұрайық, иә? Бізде жарнама, жарнамадан кейін кімде сезім көбірек және ара қатынас жалғаса ма деген сұрақ жарнамадан кейін.
Жарнамадан оралдык, бүкүл сурак Жангазыга. Неге олай жасадың? Неге олай болды? Бауыржан мырза, мен айтатыным бар қазір. Есіме түсті. Негізі мына жерде қыздар мақұл да, ер балалар маған жабылып отыр қазір. Сен не ақ бетіп атсың, сен не ақ бетіп атсың деп. Бірақ ер балалар жарылып қалғанда, мен Аланнан, Нұрболаттан, Тимурдан бұл нәрсе күткен жоқпын біріншіден. Бауырым деп жүрдім, Тимур, сен алдында мына жерде мен міндеттісмеймін ол нәрсені, мен бауырлық міндетін, бірақ білгеніңді қалаймын. Сен мына жерде көңілгең түсіп кеткен кезде Айгүл ханым емес, мен шықтым сенің артыңнан. Біріншіден. Екіншіден, сүттен ақ суда таза болмай ақ қойыңдар. Бағана подружкасына атын білмедік, жазғанды білмедік деп отыр ғой. Жазғанда может иә деп қалар ма едіңдер сендер де? Көрдің бе? Қара. И, бір нәрсе айта кетейін. Потом Алан, сен де сүттен ақ суда таза болмай ақ қой, қазір маған жабылып ше. Сенің далада сол кезде бір қызбен кездесіп тұрғанды бәрі көрді ғой. Енді осы жерде тоқта, тоқта қазір. Жабыласың ғой, пальом. И, Нұрболат, кеше Аяна подружкасын шақырам дегенде нормально қыз ба деп сұрағаның бар ма? Енді тұр, енді қара. Сендерге по факту. Жанғазы, сен қазір бізге бүйтіп айтып отырсың ғой. Сендер мені қорғаудың орнына мені даттап отырсыңдар деп. Мен саған бағана сөзімнің басын айтып кеттім. Дос жылатып айтады, дұшпан күлдіріп айтады деп. Дұрыс па? Сол осы тірлігің дұрыс болмағаннан кейін мен саған соны жеткізіп айтып отырмын, Жанғазы. Сенікі дұрыс болған жоқ қой. Мен лично сол қыздарды сұрадым ба сенен? Мен білесің ғой ондай әдетім жоқтығын. Сол үшін жоқ, Тимур, сен қыздарды сұраған жоқсың. Сұрамаймын да. Сен бірақ баған Айгүл хан сөзін айтқаным ба? Мені мына жерде жер қып отырсың. Жоқ, мен сен жер қалам жоқ. Мен өз пікірімді айтшын айттым, Жанғазы. Бұл жерде мынандай ситуация болып тұр да, сен просто сондай моментті өткізіп қойғаныңа мен саған айтып отырмын, соны түсініп отырсың ба, досым деп. Жанғазы, түсін оны, Жанғазы. Тимур, болдың ғой да? Енді айта салайын мен, менің атым аталды ғой. Негізі Жанғазы ол жерде мен кездескен жоқпын. Ол мен өтіп барады, мен көріп қалған қыз болатын. Тем более ол Талғарда мен таныс қыз болған. Мен онымен просто сөйлестім, болды. Сен ол жерде өзің тұрдың да суретке түсіріп тұрдың, болды. Ол жерде дым жоқ мысалға. Нұрболат, негізі мына жерде достың қадірі кетіп жатыр деп айтып жатыр ғой жаңа. Шыны керек Жанғаз, сен натурал достың қадірін кетіріп жатқан адамдардың қатарынан сен де бар екенсің деп білемін. Енді сен мені тыңда. Мен жаңағы жерде мен Азаттың келгені дұрыс емес деп мен сені даттаған жоқпын. Мен сен тарапыңа қарай ешқандай әңгіме айтқан жоқпын. Ей, кешегі тұрғыда сендер кездесіп жаттыңдар, мен третий лишний боламын деген сияқты прикол ұстадым да. Енді мен третий лишний болып қалдым деген сияқты. Сосын Аян айтты, мен құрбымды ертпесем болмайды маған деді. Мен күлдім да, андай күліп реакция ғана білдірдім да шейін. Мына жерде андай үлкен қылып айтпай ақ қой, Жанғазы ғой. Достың қадірін құртып отқан адамдардың қатарына сен бірінші орындасың. Ассалаумағалейкум, Алматы күні құтты болсын. Не болды, андай бір жасыратын бірдеңелерің бар сияқты, чылдырыңдар шырылдап кетті ғой дегі бір ама. Жан жақтан, аха. Енді арыстан, біз шылдырымыз, чылдырымыз тағы не дейсің? Көп қой, енді балаға байланысты айтатын сөздер. Сен біздің ағамызсың ғой. Енді акосинің пакоси деп еркелетемін анда сынды. Көп қой, негізі айта беретін болса. Енді бұл қоя тұрыңдар, енді сендер айтып болыңдар ғой. Мына жақта сұрақ қойғым келіп тұр Азатқа. Азат, сен қандай мәселемен келіп отырсың? Негізі андай ренішпен ба, әлде досыңның дұрыс емес екендігін айтқың келіп тұр ма? Ренішпен. Ренішпен келіп тұрсың ба? Өйткені маған бұл нәрсені ағам жіберді, мамам жіберді. Сен неге үйтіп істеп жүрсің деп. Ол бағада нең бар деп айтты. Мен сосын Жанғазға сразу жаздым. Сол ағаң мен мамаң жібергеннен кейін келіп тұрсың ғой, басқа маған сөз тиіп жатыр да. Сөз тиіп жатыр, иә. Дұрыс, енді бір жағынан мұны да түсінуге болады. Айта салайын, болмайтын жерден кеп мені салып жіберіп жатыр да. Ол білмеген шығар, бірақ үйтіп ауыр айтудың қажеті жоқ еді да ол кезде. Біз енді сені тергеп отқан жоқпыз жалпы. Просто сұрап жатырмық та, негізі андай қандай досыңдар екеуің, мен соны түсінбей отырмын. Таныс. Просто таныс, иә. Үміткер болған кезде танысқан достарымыз. Просто дос деп отыр да, дос қалай, дос дұшпан күлдіріп айтады, досшылатып айтады. Просто енді ол шындықты айтып тұр, өз ренішін айтып тұр, мына жаққа келіп айтып тұр, батыл соған жетіп тұр. Енді сыртта бұл нәрсе ол жақта талқылағаннан кейін, бұл нәрсе болып жатқаннан кейін мына жаққа келіп айтып тұрғанына рахмет көп көп. Енді бұған енді жабылу, сен бүйттің ғой, сөйттің ғой, дос емес екен ғой, таныс екен ғой, өйтіп сен доссың ғой, мынаған бүйтіп отырсың, пышақ сұғып отырсың деп айтпаңдар. Сосын енді қонақ болып келіп отқаннан кейін өзінің жалпы ойын айтып отқаннан кейін мен бұл жігітке андай қандай бір талап етемін деп айтайыншы. Енді сержан сияқты қарсы болмауларыңа, енді былай бір жаман нәрсе айтпауларыңа, енді сендерге именно келіп сені саған айтқан жоқ қой, бұл Жанғазыға неприязнь бар, дұрыс па? Дұрыс.
Bu жерде мындай маселе болуп турда. Энди мен кеше Жангазы менен Азат сурады жазууңа деп өтүн дегенден кийин мен Арстан жакын дос экен деп ойлоп калдым. Бирок азыр жолдон кошулган деп эстеп отурам, тааныш деп отурам. Жана энди баурум сал назыңды билдирип отсоң го, мени ниже плинтуса түшүрмөңүз деп. Эми мен сендер жакын дос экен деп ойлодум баурум. Эгер артык кететин болсам, иним иретинде саган айып этпе деп айткым келет. Энди бул жерде мындай да маселе болуп тур Альмира ханым. Энди жолдо кошулган адам энди осылай кичкене өзүнүн ренжисин энди доказать этүүгө кеп тур го энди. Кынаалы эмес экен. Ол энди дурус деп ойлойм. Бирок мына ошол жерде ортодо отуруп, мына бири-бирин лактырып откандан кийин бул жерде дост болмой коюңдар. Эфирге келгенде просто бир катышуу ретинде бүтүп сәлемдерин тизип болсун, бирок бирге жүрмөй коюңдар. Отдельно жүрүп, каждый өз-өзүнө жооп бергендерин дурус болот деп ойлойм. Я енді жігіттер сәл ұят болып қалды. Енді біз де біліп қалдық, кімде қандай мәселе болып жатқанын, кімнің қандай қызығушылықтары бар екенін біз де біліп қалдық. Жанғазы, рахмет айтамыз саған сол үшін. Және де Азат, енді мәселе аяқталса, менің ойымша шындықтың көзін ашқаныңызға сізге рахмет айтып, сізді қайтарайық. Өйткені бұнда енді жастар мәселесі шешілейін деп отыр. Рахмет, Азат, айтарыңыз болса Жанғазыға. Айтайын енді мен Азатқа. Иә? Рұқсат па? Енді айтады ғой. Кеше негізі бұл нәрсенің барлығы білмегендіктен болды біріншіден. Азат саған айтып отырмын. Мен сен жіберді деп ойладым. Себебі өзің білесің. Оны сен ашып айтпай қояйық. Кішкене нетіп қалдық қой, ренжісіп қалдық қой. Мен ойладым, неперязың бар деп маған ой салды балалар. Сол неперязыңды алу үшін осыны жіберіп отыр конкретно деп ойладым да. Сен маған қарумен келе жатсаң, мен де саған қарумен қараймын деген сөз ғой. Мен де саған қарсы шықтым да, саған керек осы ма? Мә, онда саған деп, мен де сені қараладым негізінде. Енді? Бірақ негізі, мен достыққа өзім өте жақсы қарайтын жігітпін, доспын. Нағыз достарға, Мадина. Нағыз досың болса, но достарың артын ашпайтын едің ғой, сосына жаққа көңіліп баратқаннан кейін шыдамай тұрма. Жігіттік қайда сенің намысың? Жігіттік намысым ба? Қасындағы ақуды атып, досыңды сатып отқан сенсің ғой жерде. Жігіттік намысым мына жерде. Жігіт бол деп жоқ. Сіз оны көре алмайсыз бірақ. Бірақ сен көміліп отқанға шыдап, кішкене шыдап, мойныңа алсаң болатын еді ғой. Келіп кішкене бетіңе айта қойды, бәрін артын ашып отырсың. Достық туралы сен айтпақ қой. Мен бірінші айтып алайын да, мен потом мойындайын деп отқан шығармын. Да сенің енді көрдің ба? Сержан қатем дұрыстап қой, сізге тиіспей қойны, өзіңіз тиісіп отырсыз, керек емес ма, тиіспей қойыңыз. Енді бүгіннен бастап сіз деп айтып отырсыз десем, енді сіз жа айтып ал жарайды. Айта ғой. Жоқ, Сержан, енді мен қателігім, мен нәзік бол деп атыр, нәзік бол, өзім ұстап отырмын. Сен деп ұрсатын едім, менен бүгіннен бастап сіз деп сөйлеп атсам, артып маған атылып атсыз. Мен саған атып отқан жоқпын, сен Жанғазыға айтып отқан нәрсені, мен айтып отырмын да. Сәл бірдеңке деп қатты алмай қой, нәзік боласың ба, нәзік болып отыра бер да. Бұдан кейін сен Жанғазыға айттың ғой, саған одан кейін Жанғазы қатты сөйлейді өшін алу ретінде. Жоқ, енді ой пікір айту бәріміз енді аузымызға қақпақ болмайтын шығар Сержан аға. Сержан күйіп ала деймін енді. Күйіп ала боласың. Рахмет, Ләззат ханым. Азат айтарым бар дейді. Сөзін аяқтап кетсем, қаралауға бел будым. Ситуацияға байланысты айта салайын. Сол ситуацияға байланысты айттым, Азат. Бірақ негізі сенің маған неприязың бар шығар енді. Ішіңе кіріп шыққан жоқпын ба? Бірақ менде саған деген қазірден бастап ешқандай неприязың жоқ. Саған қандай неприязың болды? Прямойға қосып алады деп ойбай демеймін ғой мен. Жоқ. Ол нәрселердің барлығы үшін мен енді қарашы, айта салайыншы, есімнен шығып кетеді. Ол нәрсені айтпай-ақ қойшы. Есімнен шығып кетеді. Жанғазы енді айтып алсын да, Азат сөз берді. Мен аяқтаған жоқпын. Сен қазір айтып отырсың ғой. Аяқтамаса Ләззат ханымға айтуым керек еді, аяғына дейін айтып алайыншы деп. Енді аяқтады екен деп. Ләззат ханым ұмытып қалдым ал. Достыққа адалмын дедім ба, жаңа бірінші деп айттың ғой. Айтатын сөзіме ренжімен, бірақ сені попросить еткен мен сол күні жазбай қойсаң деп. Ол обращение болды. Мен тура солай жаздым, обращение деп. Сен хорошо дедің да, бірақ 10 сағат өткеннен кейін сен басқа нәрсе істеп тұрсың. Мен соған ренжідім. Демек расымен де ол басқа сыртта қыз емес, расымен де сіздің бұрынғы қызыңыз ба? Бұрынғы қызым. Бірақ қаз қазір құрбы ретінде араласамыз. Мәссаған. Негізі не үшін жазғанымды ашып айтайық па? Просто ол баланың әңгімесі, Дальмира ханым, ашып айтатын болсақшы. Оны өзіміз ақ сөйлесіп аламыз негізінде. Я, рахмет, Азат, келгеніңізге. Егер де біздің тарапымыздан, қатысушылардың тарапынан сізге артық сөз кетсе, сен кешірім сұраймыз. Келіп осында шындықтың көзін ашып, аянаның көзін ашып кеткеніңізге рахмет айтамыз. Сізді шығарып салайық. Сау болыңыздар. Жақсы, бірақ кем көр. Ал Жанғаз, жан айналайын. Аяна мен алысшы, сен аянамен сөйлесші, бәрін қоя тұрайық. Аяна, не істейтін болдыңыз?
мен түсінбедім да, мына жақта барлығы атылып атса, соларға ответ беріп, жаны шығып жатыр да, бұл жақта менмен сөйлесу керексің ғой, Жанғазы. Ол кісілер айтат, айтат, керуен жүрет, бірдеңе үрет деген ғой. Жоқ, Аяна, негізінде сен жаңадан бері Жанғазы осы тема қозғалып жатқан кезде мысқылдап күліп отырды да, саған бәрібір болды, сенен ешқандай да эмоция, реакция мен көрген жоқпын, например. Мен реакциям жоқ ал. Sen hazır ne için mağan jindan ayıp otursun? Ana jigitine qarada dal solay ayqala. Ne için mağan ayqalap otursun? Негизинде hazır hazır bay ренжип отқан күй танытып отыр ғой, бірақ ертең бір гүлін әкеп берсе, бұл кешіре салат, бұл қыз сондайға үйреніп қалған. Мен сіздердің ойларыңызша кешірмеу керек пе екен? Бауыржанса. Аха. Бізде просто енді екеуміз арамызда бір әңгіме болды, яғни менде бір қызбен переписка шығып қалса, сен қалай қарайсың деп менен сұраған едің. Аха, содан сол кезде мен енді ойланып, мен ол нәрсені измена ретінде қабылдаймын дедім. Себебі менмен таныстықта жүрген адам маған көңіл бөлу керек. Өзі мысалы, мен таныстықта жүрген кезде жағаласып кірді мысалы, қосылды жарты жолдан. Менің көңілімді аулағысы келді. Маған добиваться етемін деді да, бірақ бір білінчіге келіп, оны қабылдамай қызғанып, сол күні басқа қызға жаза сағаны. Саған ауыр тиді. Шынында. Себебін айт десем, айтпайды жазған. Айта алмаймын, түсіндіре алмаймын ол нәрсені дейді. Иә, Жанғазы, қазір мың сылтау айтып ақталудың қажеті жоқ. Барлығы енді шындық қалқып шықты ғой, иә, судың бетіне. Сол себепті менің ойымша, бар шындықты мойындап, қайтадан айту керек. Енді білмеймін, Аянаға ақталасың ба, сезім жайлы айтасың ба, оны біз тыңдап көрейік. Одан кейін Аянаның шешіміне келейік. Бірінші қатысушыларға Аянаны қорғағым келіп тұр. Bir gül alıp keşire salasın mı deyip durgu. Kızlar, jigitler, mesele bir gül demes ol. Prost, bul kızın mağan sezimi var, menin bul kızga sezimi var. Biz bir-birimizi sezemiz da. Mesele gülde emes, mesele köngülde. Ayta beriniz. Mesele köngülde sezimde emes. Ol gül bolsun, üy bolsun, kölük bolsun. Ol işkanday kundulığı jok ol nersenin. Sen kanday könül turalı aytıp tursun? Könül bolsa şınımen de başka kızga jazbaushi edin. Ekinciden bizden emes kızdan keşirim birinci sura. Sodan keyin bizden surayın. Men senderden keşirim surayın deyip jatkan jokpın. Bir lez jasan ol ekinci ret qaytalaydı sonday. Arina. Отвечаю тебе. Arina, men senderden keşirim surayın deyip jatkan jokpın. Aqtalayın deyip jatkan jokpın. Men Ayanan qorqap jatırım. Men senderden keşirim suramaymın da. Aynan. Bul jerde aşılmay qalğan ekinci mesele bar da bizde. Bul Неге біз жай ғана Жанғазын тергеп жатырмыз? Аяна, сен неге өзіңді силата білмейсің? Неге үндемей отырсың? Осының барлығын ашып алмай, кездесуге барады екенсің. Сен қай жақта өзіңді силатасың? Сен басқа осыны көр, басқа жігіттер де ойлат, таныспай жатып, осылай екі қызбен сөйлесіп жүре беру керек деп. Арқартай сонда не болады? Я, рахмет, Айжан ханым. Мен ойлаймын, осындай кезде расымен де бір дүниеге көз жеткізуіміз керек. Махаббат болған кезде арақатынаста ер азаматта сезім көбірек болмаса, дәл осындай жағдайлар өте жиі болады деп ойлаймын. Бізде жарнама, жарнамадан кейін арақатынас жалғаса ма жоқ па, Жанғазының және Аянаның айтатын сөздері. Жарнамадан оралдық. Ең соңғы сөз күтіп отырды. Екі жұптан біздің болашақ сенім артқан құрметті қатысушылар, пікірлеріңіз өзіңізде қалсын. Рахмет барлықтарыңызға. Ең соңғы сөз сіздерде. Жанғазы айтып біттіңіз бе, немесе айтарыңыз бар ма? Сосын Аянаны жауап естейік. Бір шешімге келейік. Бауыржан мырза. Аяна, менікі еш нәрсе дұрыс емес, байқап тұрмын, түсініп тұрмын барлығын. Мен мойындаймын. Иә, жаздым. Бірақ не түрткі болған, мен саған түсіндіре алмаймын, не үшін жазғанымды. Ол нәрсені түсіндіру мүмкін емес. Бірақ неге мүмкін емес? Таныстық басталғанда бір апта болған кезде. Неге мүмкін емес? Ол соншалықты қиын ба? Білмеймін, Альмира ханым. Ол айтқан дұрыс та емес шығар. Просто түсіндіре алмаймын ол нәрсені. Айтпай қояйын лучше. Жақсы. Эфир мәдениетін құртқанша. Бірақ бір нәрсені түсінгенді қалаймын да. Мүмкін менің мына жерде сыйлық беріп, сені қуантып жүргендерім басқаларға кино болып көрінетін шығар. Бірақ саған кино болып көрінбесін ол нәрсе, Аяна. Менің саған деген сезім шынайы болып қала береді да осы жерде. Мейлі ана қатысушылар не айтсын, не айтпасын, маған бәрібір екенше, мына құлақтан кіріп, мына құлақтан шығып кетеді ол нәрсе. Бірақ бір нәрсені білгенімді қалаймын. Менің сезімім шынайы. Мен кім ол ұйықтайын деп атқан, ұйықтай беріңдер.
менин сезим шынайы жана де мен ары карай да өзүмдүн кадамдарым жасайтын болом сенин жүрөгүңдү жаулау үчүн. Мен мына жерде отуруп жылаганыңды каламайм мен сен. Альмира ханым, мен өзүм айта салайынчы. Мен до конца сендим деп айттым, бирок энди ол сынган сынган айнек кайтадан орнуна кимейди канча жабыстырсаң да бар гой. Мен дал азыр кандай күйдө отурганын түшүнбөйтүн чыгарсың, бирок маган өтө катты ауыр болуп тур азыр. Сени коргоп да аламайм, балагаттай да алмайм, себеп сен мен таңдауым болдуң. Мен сени таңдап саган мүмкүндүк бердим. Бирок болашакта булай менен урусуп каласап, бир себептен бир себепсиз маган айта алмайтын, бир себеппен бирөөгө жаза салатын болсаң, чупка дейин жететин болсак, онда хуже болуп кететин сыякты. Маган мени сыйлайтын, мени багалайтын, менин шын көңүлүмдү шын көңүлүмдү шын жүрөгүммен кабылдайтын адам керек. Мен таныстыкты токтотом. Өз үміткерімді күтемін, то что менің шын көңілімді қабылдайтын, мені алақанда аялап ұстайтын, мені бағалайтын, мені құрметтейтін. Жалпы Альмира хан, мен айтып кетсем бола ма? Шынымен де жанға сенің айтқаныңды, көргеніңді мұн жақтағы ешкім түсінбей отыр. Шынымен де Аяна, мен саған айтқым келеді, таңдаған жігітің осы ма деп айтқым келеді. Шынымен де sen менмен болған кезіңде сенің басыңда мындай бір сомнения да болмайтын еді. Жаңа Альмира ханым, сіз өзіңіз айтып кеттіңіз ғой, бұл ара қатынаста жігіт көбірек жақсы көру керек деп. Сол нәрсе менде болған, шынымен де болған. Мен жақсы көрдім. Бірақ қазір ойламаңыздар, мен бір үміттеніп айтып отыр, ондай емес. Мен келесі келетін үміткерлеріме айтқым келеді. Мен оларды алақаныма аялап, қолымда ұстаймын. Сондықтан менің басқа үміткерлерге, басқа таныстықтағы адамға отношением басқа болады. Сондықтан осыны айтқым келді Альмира ханым, басқа ештеңе емес. Қазір Аянадан қанша кешірім сұрасам да түсініп отырмын көз жасын тия алмайтынды, бірақ та қыз мейлі Бауыржан мырза тоқтатса тоқтата берсін, мен бірақ тоқтатпаймын. Мен аяғына дейін алып барам осы қарым қатынасты. Либо барлығы болады, либо ешнәрсе болмайды Бауыржан мырза. Бул жерде Бауыржан мырза айтсам бола ма? Акыры до конца барам деп отур. Бул жерде отуруп, үмүткер кабылдай алмайды. Онда Жангазынын өзү үмүткер болуп келсин. Бул жерде Жангаз эмоцияң ойноп тур, Аяна да ренжип тур. Алдагы жексенби күнү ойлонуп, эгер Аяна үчүн соңун айдын барам дейтин болсоң, дүйшөмбүдөн баштап үмүткер болуп кел. Ал эгер тоқтатып, шын мәнінде де ештеңе шықпайтын сияқты дейтін ойда болсаң, онда өз үміткеріңді күт. Жексенбі саған ойланатын күн, орныңа жайғыз.
Şamıldık çabak işteysinler ma. Aygül katı kütürsün bu ümitker. Негизи бул арагатнас басында басылганда дұрыс басылған жоқ еді. Кішкене сенім болмады. Жігітте сезім қыздан қарағанда аз болды. Оны ол баста Аяна өзіңе де ескерткен болатынмын. Негізі ер азамат жақсы көрмей, қыз балада қатты сезім болса, бұндай жағдайлар жиі қайталанады негізі. Ал бірақ егер қыз кешіріп, қайта-қайта жақсы енді мүмкін түзелер деп мүмкіндік бере берсе, мүмкін түзелер күннің бір күнінде, бірақ оған шыдам керек, төзім керек, күресу керек махаббат үшін. Мүмкін енді жұп болмай жатып, басын ашып алғанда дұрыс та болған шығар. Екеуіне де сабақ болды, болашақта қайталамайды деген үміттемін Жанғазы. Біріншіден сен қандай бағдарламада отырғаныңды білесің. Бұл махаббат мекені. Бұл жай ғана мені таниды екен ғой, мені барлық қыздар таниды, мен кездесуге шақырсам келе қалады ғой деген жер емес. Түсінікті ғой. Одан кейін тағы жігіттер, егер дос боламайсыздар ма, мүлдем достық туралы әңгіме айтпаңыздар. Бір жақсы сөз бар ғой, достыққа жүрмін, достыққа жүрмін құмартып. Сол себепті ешқашан да бір достық туралы әңгіме айту үшін оны бір бала кезден, мектеп кезден, сондай бір парталас достық болса, онда мен түсінуге болады жаңағы сен мен досым деп жүрсем деген дүниелерді. Өткен жолы қыздар да құрбы туралы әңгіме айтып, мен сол кезде таң қалғам, қыздар ешқашан, ешқашан деп айтуға болмайды. Бұл бағдарламада тіпті, өйткені жанға жан қанғаған болып кетеді анда-санда бұл жерде. Біз оның түр-түрісін көріп жатырмыз. Бүгін доспын деген ертең жаумын, қаспын деп аяқтан шалу, бір-бірін жығып беру әбден болуы мүмкін. Бұл өмір, бұл қосылайық, шынайылық, сол үшін де шынайы махаббат үшін күресіп үйренуіміз керек деп ойлаймын. Аянаға да дәл сондай сөздерді айтқым келеді. Мүмкін Жанғазының бір шалыс басқаны шығар. Ертең бұл дүниені мүлдем қайталамайтын шығар. Бұл Жанғазға үлкен сабақ шығар, бірақ кейбір ер азаматтар үшін бұл сабақ тұрмақ түгілі жай күнделікті істеп жүрген қылық шығар, иә. Әркімде әрқалай. Бағдарламаны ары қарай жалғастырайық. Бір сөзіңе түйе кетейік тағы да. Мынау туылған күнге барасыздар, бір отырыстарға барасыздар. Сәл дұрыстап, абайлап, ертеңгі күнді ойлап жүрсеңіздер. Жалпы мерекесі көптің берекесі аз болады дейді. Сондықтан да мереке тойлап жатқан кезде берекесімен тойлауға тырысыңыздар. Бағдарламаны ары қарай жалғастыра отыра ортаға